Алматы маңында болған бүгінгі апаттан қаза болғандардың отбасына 4 миллион теңге көлемінде материалдық көмек көрсетіледі. Сонымен қатар зардап шеккендердің барлығына қажетті көмек беріледі. Мұны мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ақордада апатқа байланысты шұғыл өткізген кеңесте айтты. 28 желтоқсанды жалпы ұлттық аза тұту күні деп жариялаған президент еліміздегі мемлекеттік туларды төмен түсіруге және барлық ойын-сауық шараларын тоқтатуға тапсырма берді. Құрметті әріптестер, өздеріңізге мәлім, бүгін таңертең Алматы қаласының маңында ұшақ апаты болды. Соның салдарынан қазіргі мағлұмат бойынша 12 адам қаза тапты, біраз зардап шекті. Бұл өте ауыр жағдай. Қазақстан халқының және өзімнің атымнан зардап шеккендерге және қаза тапқандардың отбасыларына көңіл айтамын. Қаза тапқандардың отбасыларына және зардап шеккен адамдарға қаржы көмек көрсетіледі. Бұл мәселемен үкімет айналысады. Ал енді қайтыс болғандардың орнымыздан тұрып бір минутке еске алайық. Сонымен қатар мемлекет басшысы кеңес барысында ұшақ апатына соқтырған себептерді сапалы әрі объективті түрде тексеруге, Қазақстанның авиациялық әкімшілігі акционерлік қоғамын білікті мамандармен қамту жұмыстарын толық аяқтау шараларын қабылдауға, қауіпсіздік талаптарына сәйкестендіру үшін барлық әуе компанияларының жұмыстарымен авиациялық инфрақұрылым нысандарын тексеруге тапсырма берді. Одан бөлек бас прокуратура мен ішкі істер министрлігіне қозғалған қылмыстық іс аясында ұшақ апатына соқтырған себептерді анықтау, кінәлілерді заңға сәйкес жауапкершілікке тарту, сондай-ақ Алматы әуежайының аумағына жақын орналасқан жеке құрылыстардың заңдылығын зерттеу жөнінде шара қабылдауды жүктеді.